Бүгін бүкіл әлемнің мұсылмандары құрбан айтты тойлап жатыр. Ислам дініндегі ең ұлық мейрам саналатын құрбан айт кезінде жұрт таңғы намазын оқыған соң құрбандыққа мал шалуда. Шариғат бойынша ауру сырқаудан аман бір жастағы қойды, немесе ешкіні, сондай-ақ ниетте жеті адам бірлесіп, екі жастағы сиырды, яке бес жастағы түйені құрбандыққа шалу уәжіп. Мұсылман дінінде құрбан айт күндері мал сойып, етін тұрмысы нашар отбасына тарату сауапты іс саналады.